Санаңды шын бақытқа бағытта. Авторы Ақнабат Айтуова. Бүгін Айша психологқа тағы да келді. Бір айдың ішінде 5-ші рет келуі. Бірінші рет келгенде оған төлеген ақшасы тым көп сияқты көрінген. Бекер уақытын жоғалтып жүрмін деп ойлаған. Бүгін 5-ші рет дегенде бұл психологтың алғаны адал, ал мен тіптен басқа адаммын. Тағы 2-ші курсқа жазылсам екен деп жүрді. Алғашында оның нұсқауларына мән бермеді. Менің ондай алып бара жатқан жаман ойларым жоқ, әлсіз тұстарым өзіме онсыз да белгілі. Оны жолай жөндей берем ғой деп бұлтартқан. Психолог дегенің сұрақ қойып отырып-ақ, сенің ішіңе кіріп шығып, сурет салғызып, тізім тізгізіп, тест жасатып, өзіңнің портретіңді, өмір сүру дағдыңды, тіптен ұстанымыңа дейін аңғарып алады екен-ау. Екінші кездесуде өзін сойып салғандай ғып, бұл маман алдыңғы қойған сұрақтарына өзі қайтадан жауап беріп, менің жауаптарымды әрі сынай, әрі талдай, әрі болжап, ақыр аяғында не керек, барлық өзімді толғандырған жауабымды өз аузыммен айтқыздырып берді. Бұл психологтың шеберлігі шығар, бірақ менің де осал емес екендігімді сендірді. Ол менің жаныммен ғана жұмыс жасамады, менің миым мен ой санамды да басқаша арнаға бұрып қойғандай болды. Сол психологтың алдына мынадай бір жағдай есіме түсті. Бір қызығы, мен осы уақытқа дейін бұрын бала кезімде болған бұл жайды бірде-бір рет есіме алмаппын. Жай сөйлесіп отырып ойыма қайта оралды. Біз оңтүстікте Шелінің арғы жағындағы ауылында тұрдық. Менің жасым 10-да болатын. Атам мен әжемнің қолында болғанмын. Ал әжем қайтыс болған соң, атам егін егіп, мал қарайтын жері болған соң қалып қойды да, мен орта сынып оқуларын жалғастыру үшін әке-шешемнің қасына келгенмін. Ол кезде кеңестік дәуірдің уақыты. Отбасында ер адамдар көбі әкелер, көкелер ішіп жүреді. Жұмыстан келген әкеміз қызулау болса, үйдің ішінде анам абыржитын. Ішкен адам ащы суды әртүрлі қабылдайды екен ғой. Біреу қисалаңдап келіп ішіп ұйықтап қалады, біреу түнімен төбелес шығарады, ал біреулер тіптен ішпеген адам құсап, дымын білдірмей отыра алады. Бұрындары мен әкемнің мұндай кезін көрмегенмін. Былайғы күндері сау кездерінде менің әкемнен тамаша адам жоқ. Туған туысқанның жоқ жұтанасы, тойға керегі, құдайысы барлығы біздің үйден сұрап алып кететін. Ол атам мен әкеміздің таза еңбегі, малы мен егін шаруашылығынан түсетін, үлгіртетін, сатып ауыстыратын өнімдер еді. Ал ішіп алса, адамға қарайтын білетін дос-жаран, туыстарының өзі ондай кезде маңына жоламайды екен. Өйткені ешкім араздасқысы келмейді әкеммен. Ал атамыз болса бір ізгі, мейірман, қолынан Құраны түспеген адам. Арабша, парсы, өзбек тілдерінде кішкентайынан ілім білімі болған, Құран кәрімді толық меңгерген және емшілік қасиеті бар болған соң, ауыл-ауылдың арасында сыйлы. Әкемде еңбекқор, қаншама шаруашылыққа жауапты адам ғой қанша дегенмен. Бірақ бір жаман қасиеті, ішсе болды, бір ашуына тисе, мастығы тарқағанша аласұратын адам. Менен кейін туылған 2 ұл, 2 қыз кішкентай болған соң ба, бұндай кешкі уақыттарда үйден шу шықса да пысылдап ұйықтап жататын. Анамыз балалар бөлмесінің есігін жауып қоятын. Әкем бір күні кештетіп келді. Өзі сылқия араққа тойып алыпты. Кіттайымнан әжем мен атамның жанында жүрген маған оның бұл қылығы қатты өрескел көрінді. Ол зілденіп сыбап жүрді. Шешем алдына ас суын қойды. Әкем болса, тамақ суып қалған, қайтадан ыстып бер деп анама жекіп отырды. Анам тамағын ыстып алдына қойды. Енді қатты ыстық деп еді, қасықты алып сапырып суытып берді. Одан айран ішем, шай қоймадың ба, мына тамақ қайта суып қалды деп анамды қайта-қайта тамақты ысытуға жіберді. Ол анамды мазақ қып отқандай көрінді. Шешем, өзің әңгіме айтып отыра бермей тездетіп іс шеш, суымай қайтсын тамағын дегені сол еді, жерді бір теуіп, жекіріп айқайлап берді. Мен есіктің артында әкемнің қылығына қарап тыңдап тұрғам, онсыз да оның мән мағынасыз әңгімесіне бала болсам да ашуланып тұр едім. Сол ашуыммен бардым да анам әкелген тамақты алып жерге бір ұрдым. Темір тостағанның ішіндегі сорпа үйдің ішін малмандай етіп шашырап жан-жаққа төгілді. Әкем ақырып маған қарады. Әй, мына кемпір шалдың қызы қайтеді, не көзің тесірейіп баратыр, құры көзіме көрінуші болма деді. Тамағыңызды ішпесеңіз жұртты жынды қылмай жатыңыз, ұйқымыз келді дедім. Содан кейін ненің ұйқысы, әкем түнімен концерт қойды. Арасында анамды да ұрып соғып алды. Мен арашаламақ болып едім, шешем шыр-пыр боп маңдарына жолатпай, бөлмеңе бар деп қуып жіберіп жүрді. Не керек, 7 түнде ашуланып үйден шықтым да көрші ауылда тұратын атамның үйіне кетіп қалдым. Жаяу адамға 1,5 сағаттай жол еді. Жазғы мезгіл ауылдың ішімен жүргенімде қорықпадым. Ауылдың сыртына шыққанда иттердің дауысы алыстап, шағалдардың ұлыған бала құсап жылаған дауысы естілді.
Денем тітіркенсе де тоқтамай кете бердім. Арт жағымнан дырылдап трактордың даусы естілді. Менің бағыма қарай атамызбен көрші тұратын Сайлау деген аға екен. Тракторға отырып алдым. Ол ауылда көп адам тұрмайды. Тек сол малдың жайына қарап, жайылымына бола отырған 10-15 шақты ғана үй бар еді. Таң ала кеуімде атамның азан шақырып намазға тұрған уақытында ояндым. Менің келгенімді көрсе керек, үстіме жеңілдеу жамылғы жауып қойыпты. Әжем кеткелі осы ауылда тұратын жиен ағамның келіншегі үйге келіп атамның жағдайына да қарайласып жүр. Бірақ атамыз әлі ешкімге жағдай айтпай-ақ өзі самаурын қойып, өзі шалғы орақпен шөп өріп, 80-ге келіп қалса да жігіттерше атқа ырғып мініп жүре беретін ширақ адам еді. Көрші ауылдардан тіптен аудан қалалардан келіп, атама дем салғызып, ем алып кететіндер көп. Атам кейбір адамдарды сағаттап, кейде жарты күн отырып оқиды. Ондай күндері адамдарды шығарып салған соң, өзі отырып тағы да ұзақ оқиды. Кейде атамның жүзі сондай солғын тартып шаршаса, кейде бал-бұл жанып нұрланып тұрады. Тірлігінен бөлек, атам далада ұзақ жүреді, суды жағалайды. Туған жердің топырағы, суы, шөбі бәрі бізге күш береді. Әуелі Құдай, сосын табиғатпен үндесе біл дейтін. Бойымды созып, бір ширатылып алдым да атама барып амандастым. Атам: «Енді бұлай жасама, түнде зиянкестер көп. Сен сияқты жас қыз балаға күнді бетке алып жүру керек. Келесі жолы бізге қарай келер болсаң, күндізгі уақытта жүр». «Ұқтың ба?» деді. Мен басымды изедім. Аға жеңгеміз келіп, бәріміз таңғы ас іштік. Өз басым сондай тыныш, ауасы таза, табиғаты демалдыратын жайлы жер іздеп тұратын едім. Анам қалаға барса кітаптар әкеліп беретін. Талдың түбіндегі ағаш сәкінің үстіне жатып алып, сол кітаптарды оқып жататынмын. Арасында атама еріп, ер адамдармен бірге орақ орып, қауын қарбыз қайырып, одан қалды сол жақтағы үйлерде егіншілермен бірге таласып тармасып тамақ ішіп, ыдыс жуып жүре беретінмін. Олардың аңшылық, саятшылық әңгімелері де қызық болатын. Олар бірде осы Айша қызыңыз ұл болғанда аңға, балыққа алып шығар едік. Әттен қыз бала, әйтпесе бар ғой, ер мінезді, анау жігіттерге дес бермейтін қыз болады дейтін. Атасы қарқылдап күліп алатында: «Ертең көресіңдер, менің қызым бір үйді дөңгелетіп отыратын адам болады» дейтін. Бірақ мен анам сияқты, не болмаса әжем сияқты, бір үйдің ішінде шаруамен айналысып, бала қарап отыратын әйелдер сияқты болғым келмейтін. Бір алыстан даланы, тау-тасты үңгірлерді аралап, бір құпияларды іздегім келетін. Мені далаға қарай тартатын. Өзімнің бауырларым қалаға қыдырғысы келіп, ойын алаңдарын, дүкен аралауды ұнатса, мен тағы да сол даланың тағысы ұқсап, таза табиғатты қалап тұратын едім. Бір күні даладағы ошақтың астынан бір жылан шықты. Менде ешбір қорқу сезімі болмады. Солай жасауым керек сияқты, ол жыланды алақаныммен бір сипаладым. Алақаннан сытылып шығып, анадай жерге барып, артына «Мен қарап тұрма» дегендей бір қарады. Көзіне көзім түсті. Суық боп көріне ма деп едім, олай болмады. Мен 4-5 қадам оған қарай жүрдім. Ол да әрі қарай жылыстап қайтадан тоқтады. Осылайша жүре-жүре Қамысты көлге жеттік. Ол мені бастап осы көлге әдейі әкелгендей болды. Бір кезде жыланды Қамыстың арасына кіріп кеткен жерінен таппай қалдым. Оған қарай жүрем деп алға жылжығанымда Қамыстың сынған, тапталған жерлерінде бірдемеге сүріндім де, бір аяқ киімнің сыртқа шығып қалғанын байқадым. Ол ауылда біз киетін аяқ киімге ұқсамады. Мен қолыма кірген қамысқа қарамай, оны ашып көргім кеп топырағын алып, уыстап арши бастадым. Бір кезде қолым денеге тигендей болып, өз-өзімнен дір ете қалдым. Сол кезде барып қорқыныш сезімі келгендей, шошынып орнымнан атып тұрдым. Шаңқай түсте қайтадан үйге қарай қаштым. Үйге кіре сап отырғандарға баяндап бердім. «Жыланды қолыңмен ұстап бекер байланысқа түскенсің ғой. Жарайды, болар іс болды, бар. Қорықпа, жуынып кел. Мен оған дейін жиенге хабар бергізейін. Ауылдағылармен не нәрсе екенін көріп келейік. Сосын саған дем салып Құран оқимын. Бөлмеде күтіңдер» деді. Жеңгеміз екеуміз үйде қалдық. Әлгі мен көрген жердегі адамдардың мәйіт екен. Саудамен айналысатын бірі өзбек, бірі қазақ жігіттері болса керек. Құжаттары қалтасынан шығыпты. Біреулер ұрып тонап, өздерін өлтіріп, әкеліп көміп тастаған көрінеді. Ауданнан милициялар келіп, осы маңдарда біршама тексеріп, өз жұмыстарын жасап айналысты. Айшаға да атасы мен ағасының көзінше бірнеше рет сұрақ қойып келіп кетіп жүрді. Ауыл естіп алып, ана екеуінің біреуінің аруағы жылан боп келіп, Айшаны ертіп барып, өздерінің өліп жатқан жерін көрсеткен деп айтып жүрді. Баласының қызуы көтерілсе, Айшаға кеп, басын арқасын сипататын, үй ішінің жағдайы қиындап кетті, табалдырыңа бір жатып тұрайын деп ырымдайтын әйелдер келетінді шығарды. Оны естіп, атасы қатты ренжіп қалатын.
Сол жылдар 90-шы жылдардың қиын ахуалдары мен зардаптары халықтың таршылық көріп бастаған тоқырау заманы екен ғой. Атам өзі айтқандай Құран оқып маған дем салған соң біраз жеңілдеп қорыққаным басылды. Біршама уақыт өткен соң атам мені шақырып алып, жаның не қалайды деп сұрады. Мен кейде өзімді жабайы аң сияқты далалықта жүргім келеді. Табиғаттағы еркіндікте өзімді жақсы сезінемін дедім. Атам басын шайқады. Бойыңда қасиетің бар, санаңда зеректігің бар. Бойыңдағы Құдайдың берген сыйын басқа арнаға бұруға болады. Шариғатта ілім-білім ғылыммен айналысу бір парызымыз. Оқы. Сен кітап оқығанды ұнатасың ғой. Әдебиетпен немесе тарихпен, бірақ бүркемеленбейтін тарихпен айналыс. Осы сені құтқарады. Мүмкін таңдауың тағы да өзгерер, бірақ рухыңды таза ұста, тобырларға еріп кетпе деді. Айша ол кездері дәл осы сөздерді естігенін біледі, бірақ мән мағынасына түсінбепті. Үй іші не көрсе де халықпен бірге көрді, бірге көгеріп өсіп өнді. Қазір қаншама жылдар өтті, атасы қайтыс болып кетті. Айшаның әке-шешесі де біраз жасқа келіп, ел қатарлы өмір сүрді. Ұл қыздарының қызығын көруде. Айша қалада оқыды. Студент кезінде қолы боста кітапхана жабылғанша тарихи кітаптар, шығыс ғұламаларын оқитын. Қалада Мырзабек есімді жігітке күйеуге тиіп, 2 балалы да болды. Үйде отырып та қолы қалт етсе кітап оқыды. Үй шаруасы, аналық бала тәрбиелеу парызы, жұбайымен тату бірлікті болу өз орнында тұрғанымен, бірақ жанына керек нәрсені әлі де таба алмай жүрді. Өзіне осы сұрақты жиі қоятыны соншалықты, күйеуі де әйелінің мазасыз күйін байқайтын. Ауырып жүрген жоқсың ба? Бірдемеден мазаң кетіп жүр ғой деп, ол да жиі айтатынды шығарды. Айша күйеуіне ауыл елін сағынып жүрген, бірақ сонау алыста қалған атасының үйі екенін айтты. Балаларын ертіп апарып, атасының жатқан жеріне Құран бағыштап келді. Ол жақты қимағанымен, күйеуінің жұмысы, балалардың сабағы, күнделікті тірлігі бұларды күтіп тұр еді. Бұрынғы 2 ауылдың арасын қосып, бірлестік жасаған, ауыл үлкейіп ауданға қарай тартылып кеңіп қалыпты. Осылайша бір марқайып қайтқандай болған. Күйеуі құрылыс компаниясында қызмет ететін, табысы да жаман емес болатын. Бірақ ауылға барып келгеннен кейін Айшаның жағдайы тіптен нашарлап, ауырып жатып қалатынды шығарды. Ауруханаға көрінсе, еш кінараты жоқтай, бірақ Айшаға ауа жетпегендей буындары құрысып, арқасы шаншулап қысылып қала беретін. Жолдасы Мырзабек бұлай болмас, мен сені психологқа жазып қойдым, ақшасын төледім. Келесі аптадан бастап барып сөйлесіп көрерсің. Мүмкін бір көмегі болар деп еді. Қайдағы психолог, маған онда ешкімнің керегі жоқ. Жай өзім ойлана берем әр нәрсені. Не қылар дейсің? Деп барғысы келмеді. Психологқа не айтам, өзіме не болғанын білмей жүрсем дейтін. Не керек? Бірінші күні күйеуі уақытын белгілеп келісіп қойған психологына барды. Сол барғаннан соңғы 5-ші күніне дейін небір сезімдерді басынан өткеріп, естеліктері жаңғырды. Айша өзіне атасы айтқан баяғы сөздерді есіне түсірді. Бойыңда қасиет бар, санаңда ақылың бар, бірақ басқа арнаға бұра біл, көп оқы деді. Осы сөздердің ішінде, бірақ басқа арнаға бұр деп нені айтты? Өзінің бойында тоқырап қалған, енді болмасын дендеп шіріп, өзін бүлдіретіндей ірі күшті байқады. Сол түні өзінің қасиеті бар ізгі, мейірман атасын көп есіне алып ойланып жатып ұйықтап қалды. Түсіне атасы кірді. Айшажан, өткенде келгеніңде оң жағыңа көз тігіп қарамадың ғой. Енді барып көрші деді. Қасында атасы еріп жүргендей болған, бірақ ұзыннан салған үй ма дейді, ішіне өзі ғана кірді. Бір қабатты үлкен цех сияқты екен. Әрі қарай жүргенде қатар-қатар тізіліп тұрған ағаштар мен тағы да басқа біраз қоршаулы жиналған үлкен-үлкен плиталар ма деп ойлап қояды. Қуанышты күйде жан-жағына аң-таң болып тұрып оянып кетті. Таң атып қалыпты. Ол есін жиып алды да, бұл әуелі Алладан, сосын мұның сүйікті атасынан келіп тұрған аян екенін түйсіне қойды. Бұл түйсігінде ауылына аңсары ауып, жай ғана балалығын есіне алу емес еді. Ол жақта өмірінің шынымен жақсы жағына қарай өзгеріп сала беретініне көзі жетіп, жорамалдап қойды. Ең бірінші өз түсін өз ойында етіп күйеуіне айтып көрді. Күйеуі аузы ашылып қалыпты. Соңғы кездері сүлесоқ жүретін келіншегінің өзгеріп, бұған мұндай ой тастап кәсіп ашуға жоспар құрып тастағаны таң қалдырды. Күйеуі негізі жеке кәсіппен айналысқысы келіп жүргенін айтып, ойланып көрелік. Шын жасаймыз десек, қолдан келетін іс қой, мен құрылыстың бір саласында жүрген адаммын ғой деді. Айша, істі бастау үшін өткенде барған атамыздың ауылына бару керек. Сол жақтан бастасақ, Құдай ісімізді оңғарады. Мен жақсы бір орынды білемін. Ол әрі қымбатқа да түсе қоймас деді.
жаз шыға өздері отырған үйлерін сатып, балалардың демалысында қайтадан ауылға барып, қорымнан 2-3 шақырымдай жерде оңтүстік беткейде шынымен де ыңғайлы орын табылды. Жер комитетіне барып, кәсіп ашуға деп жер сатып алып, әуелі вагондар қойып бастады. Қаладан құрылыс материалдарын әкеліп, бірінші сауда жасап көрді. Кейін технологиясын үйреніп, адам жалдап, кірпіш шлакоблоктар тағы да басқа құрылысқа қажетті заттарға толтырып тастады. Бизнеске арналған кредиттерді де алып, кәсібін дөңгелетіп әкетті. Айша болса, ауыл мектебіне қазақ тілі мен әдебиет пәнінен сабақ берді. Бар білімін одан қалды атасы мен әжесінен берілген ағадал таза тәрбиесін балаларға арнады. Енді ғана аңсап жеткен ауылына келіп, тынысы ашылғандай, атасының бойыңдағы қасиетті басқа арнаға ауыстыра біл дегенін енді түсінгендей. Осы жақтағы маңғаз, сары даласына сыңғырлай аққан өзеніне қайтып келгеніне көңілі шат еді. Қазір міне жолдасы да ол өлкесіне кәсіп ашып үлкен жұмыс орнын ашты. Біршама халықты жұмыспен қамтамасыз етіп отыр. Осы еңбектердің арқасында ауылда кең, үлкен үйлер салына бастады. Жоқ жұтына жағдайы төмендерге үй салып беріп қуантты. Ауылға қарай су келетін үлкен каналдардың көзін ашқызып, тазалатып, ауыл адамдарын ұйымдастырып, қоғамдық істерге де етене араласты. Айшаның жас әдебиетшілер үйірмесінің оқушылары да Мұқағали атамыздың, Абай атамыздың өлеңдерін жатқа оқып, әртүрлі сахналық қойылымдарға қатысып, театр өнерімен де сусындап, балалардың асығып келетін қызығушылығына айналды. Олар отбасымен ауыл аймаққа сыйлы болды. Бұл Айша мен оның отбасының кішкентай ғана бақыты еді. Олардың жақсы өмірі жан-жағына да көп септігін тигізе алды. Еліңе, халқыңа адал қызмет жаса деген осы шығар деп ұғатын. Адам жаны жақсылыққа, қайырымдылыққа ұмтылып тұрғанда ғана шаттана алады екен ғой. Әйтпесе мына жалған дүниенің қызығы талайларды адастырып, сан соқтырып, ауыз күйген ұрттап шер дегенді айтқызушы еді ғой. Кедей бай болуға, бай құдай болуға ұмтылған заманда өлгенше көзі тоймай дүние қуып, рухани азығымен адамшылығымызды ұмытып кетпей, ес жиып уақытында тоқтай білейік. Ол үшін жүрегіңізді тыңдап, санаңызбен саралаңыз. Сіздің қазіргі дұрыс жасаған кішкентай қадамдарыңыз ертеңгі үлкен жеңістеріңіз. Осымен хикаямыз тамам. Егер сіздерге ұнаса, менің каналыма лайк басып, каналға тіркеліп өтіңіздер.